басты ақпараттық арнау жұмысын бастайды. Студияда Марал Байғара, қайырлы таң. Жапония табиғи апаттан көз ашпай тұр. Хоккайдо аралында 6,7 балдық жер сілкінісі болып, салдарынан 5 адам қаза тапты. Тағы 300 кісі түрлі деңгейде жарақат алған. Ал 32 адам үстісіз жоғалып кетті. Жерасты дүмпу ұшағы Бура маңында кіндігі 37 шақырым тереңдікте тіркелді. Зілзала орын алған аймақта көшкін басталып, 3 миллионға жуық тұрғын үй электр желісінен үзілді. Естеріңізде болса, күні кеше ғана бұл ел Джебе атты жойқын дауылдан есеңгіреп қалған еді. Дауылдан 10 адам қаза тапты. Тайфун салдарынан нөсер жауын басталып, аймақты су бастым. Мыңдаған турист Кансай халықаралық әуежайында түнеуге мәжбүр болған. Кейінге шегерілген әуе рейстері қайта жандана бастады. Корея Республикасының бұрынғы президенті Ли Мин Бакқа 20 жыл бас бостандығынан айырылу және 13 миллион доллар мөлшерінде айыппұл төлеу жазасы тағайындалуы мүмкін. Бүгін сот барысында прокурорлар осында үкім шығаруды сұраған. Ли Мин Бак сыбайлас жемқорлыққа барып, лауазымын асыра пайдаланды және мемлекеттік қаржыны ысырап етті деп айыпталуда. Осы іс бойынша сот процесі биыл мамыр айында басталған болатын. Оның бұрынғы көмекшісі Ким Хи Джун экс-президент жұбайының хатшысына 100 мың доллар берген мойындаған. Бұл ақша барлау қызметінің бюджетінен алынған екен. Сондай-ақ прокурорлар Ли Мин Бак автокөліктерге қосалқы бөлшектер шығаратын компанияға қожалық еткен деп санайды. Құжат бойынша бұл компания оның ағасына рәсімделіпті. Осы компания арқылы Ли қор құрып, заңсыз түрде оған 20 миллиондай доллар жинаған. Еске сала кетсек, Ли Мин Бак 2008-2013 жылдар аралығында билік басында болған. Осыған дейін де оңтүстік Кореяның тағы бір бұрынғы президенті Пак Кын Хе 25 жылға сотталған болатын. Солтүстік Корея басшысы Ким Чен Ын Вашингтонның түбекті ядролық қарудан арылту мәселесінде жылжу жоқ деген пікірмен келіспейді. Саясаткер оңтүстік Корея елшісіне ақш билігіне осындай жауап жеткізуді тапсырды. Ким Чен Ынның айтуынша, Хунгерия полигонда демонтаж жүргізілгеннен кейін мемлекеттік ядролық сынақ өткізілуі мүмкін емес. Сондықтан әлем қауымдастығы Пхеньянның бұл қадамын бағаламай отыр, дейді солтүстік Корея басшысы. Сонымен қатар ол түбектегі ахуалдың реттеліп, ақш пен қарым-қатынастың болашақта жақсаратынына сенім білдірді. Ел жаңалықтарым. Ақмола облысында айыппұл төлеуден жалтарып жүргендер қатары көбейіп барады. 24 мың адам қазынаға 200 миллион теңгеге жуық ақша берешек. Бүгінгі күнге дейін көлік жүргізушілеріне 550 миллион теңге көлемінде әкімшілік айыппұл салынған екен. Осы орайда полиция қызметкерлері жыл басынан бері 7 мәрте борышкер акциясын өткізіпті. Оның нәтижесінде 241 темір тұлпар айып тұрағына тоғытылып, 351 миллион теңгеден астам айыппұл өндірілген. Қазір Көкшетауда айыппұлы бар автокөліктерді автоматты түрде анықтайтын ақылды бейне камералар орнатылған. Алайда аудан ауылдарда жасырынып жүрген көліктер әлі де бар. 7 күн ішінде 50% төлеуге болады штрафтың. То есть міне 20 мың салды ма, 10 мың 7 күн ішінде төлеуге болады. 7 күннің ішінде 50% төлемесе, ол 2 есе өседі. Сосын 30 күн добровольный, өз еркімен төлейтін уақыт береміз. Әр адамның өзінің қиыншылығы болады ғой, бірақ бір ай күтеміз 30 күн. Бәрін санағанда 57 күннен кейін біз неге частный судебный исполнительдерге жібереміз. Атырауда күтпеген жерден көгілдір отын мен ауыз су бағасы арзандады. Бірақ бұл жергілікті кәсіпорындардың өз еркімен жасаған игісі емес. Табиғи монополияларды реттеу бойынша Атырау облыстық департаменті жүргізген тексерулерден кейін қолға алынған шаруа. Мәселен, халықты көгілдір отынмен қамтамасыз етуші Қазтрансгаз аймақ акционерлік қоғамы жұмысын тексеру кезінде департамент мамандары бірқатар кемшіліктер анықтаған. Соның бірі тұтынушылардан негізсіз жиналған 30 миллион теңге. Сол сияқты Атырау су арнасы коммуналдық мекемесі де 139 миллион теңге көлемінде заңсыз кіріс алған. Осы қаржыны кері қайтару үшін енді екі мекеме бір жыл бойына тарифті өзгерте алмайды. Қазір 1000 текше метр газдың бағасы 1721 теңгені құрайды, яғни 48 теңгеге арзандады. Бұрын судың әр текше метрі 101 теңге болса, қазір 97 теңгеге тең. Бұл табиғи монополия субъектілері бойынша біз жыл сайынғы тарифтік сметаның орындалуы бойынша есепке талдау жүргізетін болады. Яғни талдаудың нәтижесі бойынша уәкілетті орган бекіткен деңгейден 5%-ға астам орындалмағандығы анықталды. Соның нәтижесінде Қазтрансгаз аймақ акционерлік қоғамына және де Атырау су арнасы коммуналдық мемлекеттік кәсіпорнына уақытша өтемдік тарифтер бекітілген болатын. Яғни бұл уақытша өтемдік тарифтер қолданыста бір жыл көлемінде жүргізілетін болады.
Елімізге Монголиядан 830 көлік заңсыз кіргізілген. Бұл туралы мемлекеттік кірістер комитетінің мамандары мәлімдеді. Олардың айтуынша, тексерусіз жүрген темір тұлпарлар Қазақстанға Ресей елі арқылы тасымалданған. Қазір осы деректер бойынша бірнеше қылмыстық іс қозғалып, жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің мамандары айыптыларды анықтап жатыр. Осы тұста 2023 жылдан бастап отандастарымыз Армениядан автокөліктерді біздің мемлекетке кедендік төлемсіз өткізе алады. Ал іргелес қырғыз елінен сатып алынған машиналарды Қазақстан 2025 жылдан бастап ешбір кедергісіз жеткізуге мүмкіндік туады. Ал оған дейін аталған мемлекеттерден жеткізілген көліктерді ел аумағына өткізу кезінде міндетті түрде кедендік төлем алынады. Қырғызстанда 2014 жылдың 1 қаңтарынан бастап 2020 жылдың 1 қаңтарына дейін рәсімделген автокөліктер және Арменияда 2014 жылдың 10 қазанынан бастап 2020 жылдың 1 қаңтарына дейін рәсімделген автокөліктер Қазақстан Республикасында шетелдік тауарлар болып табылады және кедендік бақылауға жатады. Осындай автомобильдер тек Армения және Қырғызстанда тұратын тұлғалар, азаматтар Қазақстан Республикасына уақытша әкеле алады. Петропавлда шенеуніктер мен кәсіпкерлердің соты аяқталды. Іскер азаматтар қалалық әкімдіктің олардың сауда нүктелерін сүру жөніндегі қаулысына қарсы. Ал жергілікті билік өкілдері дүңгіршектер қызыл сызықтың үстінде тұр деп жергелеріне өтемақы ұсынып отыр. Тараптардың пікірін әріптесі Майдарбек Айтмұхамбетұлы тыңдап қайтты. Над бутиками вон по 5-6 проводов висит. Это согласно охранной зоне, они там не должны висеть. Бұл қаланың орталық базары. Кезінде кәсіпкерлер жерді сатып алып, жолдың жиегіне сауда нүктелерін қойып тастаған. Енді олар жарық желілерін жаңартуға кедергі келтіріп тұр. Жобалаушы Тамара Калкованың айтуынша, дүңгіршектер қызыл сызықтың сыртына салынған. За красной линией строительство согласно. Қызыл сызықтан кейін құрылысқа тыйым салынған. Сонымен қатар өрт сөндіру техникасының өтуіне ара қашықтық 6 метр болуы шарт. Талап сақталмаған. Бұл жерге көлік сыймайды. Биыл қалалық әкімдік сауда нүктелерін сүру жөнінде қаулы шығарды. Онымен 17 кәсіпкер келіспей отыр. Шағымданушылардың айтуынша, шенеуніктердің шешімі заңсыз. Іс сотқа жетті. Жерді алмайық, басқа альтернативтік жолы болса, мұндай жағдайда жер алынбайды. Бірақ та бұл істі жан жақты қарасақ, альтернативті жол кең. Яғни жобаның өзінде сымдардың өзін бутиктердің үстіне орналастыратын арнайы мүмкіндік көрсетілген. Сонымен қатар былай қарап тұрсақ, барлық айтқан айғақтардың бәрі, уәждердің бәрі негізсіз. Көбінесе жаңағы заңмен белгіленбеген, заңға негізделмеген. Шенеуніктердің пайымынша жарық желілерін жаңартуға 28 сауда нүктесін сүру керек. Сондықтан олар жер иелеріне өтемақы ұсынып отыр. Тәуелсіз бағалаушы жер телімімен мүлікті бағалайды. Сол бойынша өтемақы төленеді. Қазір үш кәсіпкермен келісім жасалды. Сот кәсіпкерлердің талабын қанағаттандырмады. Яғни қалалық әкімдіктің сауда нүктелері сүрілсін деген қаулысын заңды деп тапты, бірақ оның қашан орындалатыны белгісі. Сөйткен іскер азаматтар апелляцияға шағым түсірмек. Айдарбек Айтмұхамбетұлы, Төлеген Иманов және Руслан Алиев, Петропавл, хабар 24. Павлодарда Нұр Отан партиясының бастауыш партия ұйымдарының форумы басталды. Екі күнге созылатын алқалы жиынға өңірлерден жалпы саны 250 делегат қатысып жатыр. Форумда Нұр Отан партиясының хатшысы Тамара Дүйсенова елімізде партия жұмысын жаңғырту үдерістері жүріп жатқанына, бастауыш партия ұйымдарына зор міндет жүктеліп отырғанын жеткізді. Бүгінгі таңда елімізде партиялық 21 жоба жүзеге асып жатыр. Оған елбасының 5 әлеуметтік бастамасы және мемлекеттік бағдарламалар кіреді. Форум қорытындысына қатысушылар тарапынан түскен ұсыныс пікірлер бастауыш партия ұйымдарының тұжырымдамасына енгізілетін болады. Елдегі модернизация жаңғырту мәселелерін жүргізуде біздің партия мүшелеріміз қандай жұмыстар атқару керек. Бұл екінші болмаса жаңағы қандай бір жаңа тәсілдерді қолдануымыз керек. Әрине бұрынғы үлкен жиналыстар, үлкен семинарлар бүгінге онша жастарға қажет емес. Екінші цифрлық қоғам өткен кезімізде қандай жаңа политтехнологияны қолдануымыз керек жөніндегі мәселелерді қарастырып жатырмыз.
Айкөме қалалық мониторинг және жедел әрекет ету орталығы арқылы бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қоры туралы ақпарат алу мүмкіндігі пайда болды. Бүгін екі тарап арасында тиісті келісімге қол қойылды. Қазіргі таңда орталықтың тізімдемесінде 770-ден астам қызмет түрі көрсетіледі. Оның үстіне тұрғындардың шағымдары мен өтініштері тәулік бойы және демалыссыз қаралып, тиісті кеңес беріледі. Бүгін біз бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қор және ана көмек, ай көмек орталығы келісім шартқа қол қойысу сәтін сіздерге жариялап кеткіміз келіп отыр. Бұл шарамыздың ең басты мақсаты жаңағы бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорының қызметін жаңағы халық өзінің толғандыратын сұрақтарды ай көмек алуға сұрақтарын қойып жауап алуға мүмкіндік болады. Енді елімізде әрбір тұрғын үйдің өз бірлестігі болады. Жаңа үйім жинақ шотын ашып, қаржыны тиімді жұмсау жоспарын бекітеді. Бұл туралы баспасөз өкілдерімен өткен жиын барысында құрылыс және тұрғын үй коммуналдық шаруашылық саласын дамыту департаменті директорының орынбасары Марғұлан Әбікәрімов мәлімдеді. Оның айтуынша, жақын арада тұрғын үй коммуналдық шаруашылық мәселелері бойынша заңнамаға өзгерістер енгізілмек. Үй иелері өз араларынан бірлестік төрағасын таңдай алады. Алайда ешкім бұл қызметті атқарғысы келмесе, білікті менеджер жалданады. Осыған орай үйдің бірыңғай ақпараттық жүйесін құру жоспарланған. Бұл жүйе көп пәтерлі тұрғын үйді басқару органының айқын қызметін қамтамасыз етеді. Тұрғындар шығыстарын және табыстар бойынша есептілікті көре алады. Үйді басқару және күтіп ұстау бойынша электронды дауыс беру жолымен шешім қабылдай алады. Сондай-ақ тұрғындар үйге қызмет көрсету бойынша электрондық өтінімдерді, арыз, хабарлама тағы да басқаларын бере алады және оның орындалуын қадағалай алады. Ақтөбеде жер учаскесін таңдау актісіне келісім алу электрондық қызмет түріне енгізіледі. Яғни монополист кәсіпорындардың әрқайсысына барып өтініш жазып, құжатты айлап күту жойылады. Кәсіпорынның келісімі 5 күннің ішінде дайын болады. Одан бөлек қызмет көрсететін мекеме мен қызмет алушы арасында тікелей байланыс болмағандықтан сыбайлас жемқорлыққа жол беретін жайттер азаймақ. Азаматтарға арналған үкімет мемлекеттік корпорациясының қызметкерлері мен монополист компания өкілдері жаңа жобаны бірлесе талқылады. Басқосуда Астанадағы IT қауымдастығының мамандары электронды ақпараттық жүйенің мүмкіндігі мен тиімділігін жіті түсіндіріп берді. Өңірде электронды қызметтің үлесін арттыру жұмыстары жүріп жатыр. Мысалы, өткен жылы Ақтөбе облысында 5 миллионнан астам мемлекеттік қызмет көрсетілсе, оның 30% электронды жүйе арқылы іске асыпты. Ал биыл бұл көрсеткіш 2 есеге өсіп отыр. Мәселен, мынау акт выбора земли деген мемлекеттік қызмет бар. Бұл жерде 15-10 шақты монополистер бар. Олар яғни газ өткізу керек, су өткізу керек, сол үшін әр азамат әрбір мекемеге бару керек. Әрбір 15-сіне баратын болса, әрқайсынан бір аптадан, 2 аптадан уақыт өтетін болса, ол 2-3 ай уақыт өтеді. Бұл жерде осы жалпы IT қызметкерлерінің ұсынысы бір жерге азамат келеді, бір арыз жазады, барлық монополистерге 10 шақты, 15 шақты монополистке бірден оның арызы түседі. Ол монополистер барлығы бір уақытта оны қарайды, жауаптарын береді, бір жерден ол өзінің рұқсатын алады. Шымкенттегі Мұхтар Әуезов атындағы Оңтүстік Қазақстан мемлекеттік университетіне 75 жыл. Жоғары оқу орнына биыл грант арқылы түскен студенттер саны 2 есе артып отыр. Техникалық білім беретін университет бакалаврға 6116 тәлімгер қабылдаған. Бұл білім гранттары елбасының 5 әлеуметтік бастама бағдарламасы аясында іске асып отыр, дейді университет ректоры Дария Қожамжарова. 3 ай бойы іргелі білім ордасы шет мемлекеттен келген студенттерді де қабылдаған. Биыл оларға арнап 150 грант бөлінген. Ал оқу орнында бүгінгі таңда 900-ден астам шетелдік студент білім алады. Сондай-ақ 625 магистрант пен 300-ден астам докторант 54 мамандық бойынша гранттар жеңіп алған. Біз қазір білім жолында жаңа үлгілі қазақстандық модельді ұйымдастыруға негіз салып отырмыз. Біздің алдымызға қойған мақсатымыз өте сүбелі деп айтуымызға болады. Ең бірінші дербестік. Осы дербестікті дұрыс пайдалану, ашықтық. Ол студенттерменен оқытушы профессор құрамының ортасындағы бір-біріне деген былай сыпайы, ілтипатты қарым-қатынасты орнату және коррупцияға қарама-қарсы жұмыс жасау.
Мерейлі отбасы байқауының жеңімпаздары 8 қыркүйекте анықталады. Жарыстың ақтық кезеңіне әр өңірден 16 отбасы жолдама алды. Ұлттық байқау осымен 5-ші жыл ұйымдастырылып келеді. 2014 жылдан бері бұл шараға 12 мыңға жуық отбасы қатысқан. Ал биыл 3 мыңға жуық жанұя өзара бақтарын сынады. Ақтық сынға шыққан жанұялардың қатарында Димаш Құдайбергеновтың отбасы Айтпаевтар әулеті де бар. Жеңімпаздарды марапаттау шарасы сенбі күні Астанадағы Қазақстан концерт залында өтеді. Ұйымдастырушылардың айтуынша жылдар жылға қатысушылар қатары көп балалы отбасылар мен еңбеккерлер әулетімен және династиялық дәстүрді жалғастырған жанұялармен толығып келеді. Естеріңізге сала кетейік, 9 қыркүйек күні қазақстандықтар отбасы күнін атап өтеді. Қазір өңірлерде 16 отбасы іріктеп алынды. Енді осы 16 әулеттің ішінде республикалық жеңімпаз қай әулет болатынын біз оны жақында көретін боламыз. 31 тамыз бен 7 қыркүйек аралығында SMS дауыс беру және интернет дауыс беру оны анықтайтын болады. Бұл енді бекітілген тәртіп бойынша жүргізіледі. Астанада жедел жәрдем қызметкерлер арасындағы чемпионат аяқталды. Биылғы бәсекеге еліміздің барлық өңірінен 18 бригада қатысты. Бұған қоса алыс жақын шетелден келген командалар да бар. Олар 8 түрлі жағдай бойынша өздері мықтын анықтады. Төрешілер үздіктерді жұмыстың сапасына, жылдамдығына және басқа да қасиеттер бойынша іріктеді. Сонымен жарыс қорытындысы бойынша Көкшетау қаласынан келген бригада үздік атанды. Екінші орында тараздық мамандар болса, елордалық топ үздік үштікті қорытындылады. Айта кету керек, республикалық жарыс осымен 3-ші жыл қатарынан өткізіліп тұр. Ал оның жеңімпаздары енді алдағы халықаралық додаларда ел намысын қорғауға мүмкіндік алды. Шетелден келген мысалға оқушыларымыз бар. Олар Израильден, Америкадан, Германиядан, Қытайдан, Малайзиядан келген осындай дәрігерлер бар. Олар профессорлар, сондай осы нағыз жедел жәрдем әрекеттерді жасау үйрететін сондай мамандар, солардың мастер-классы болады. Біздің мына осы келген қонақтарымызды жан-жақтан республиканың түкпір-түкпірінен келген осы мамандар, жедел жәрдем мамандарының барлығын соған үйретеміз. Құрық ауылында тұратын еңбек ардагері өз үйінде мұражай ашты. Тәжірибелі геолог Тұрсынғали Көшенов Маңғыстау өңіріндегі Жетібай қаламқас кеніштерін алғаш шашқандардың бірі. Қарақия ауданының құрметті азаматы геология ғылымдарының қыр-сырын жас буынға үйретуді парыз деп білет. Жиналған құнды деректер мен жәдігерлер әзірге жер үйде сақтаулы тұр. Таяу күндері олар әкімдіктен берілген ғимаратқа көшірілмек. Тілшіміз Талғат Исламұлының бейнесюжеті. Ұдыстың ішіндегі бір мұнай. Сол мұнайдың шыққан жерінің жаңағы кен орнының аты мына Сазтөбе. Бұнда менде 30 шақсы бар. Тұрсынғали Көшенов құрамында болған геологиялық экспедиция Маңғыстауда 100-ден астам кеніштің көзін ашқан. 30-ға жуығында әлі күнге қаралтымен көгілдір отын өндіріледі. Геолог барлаушы болған атай, әркез қазба байлық табылған жерден құтыға мұнай құйып алған екен. Зейнетке шыққан соң әріптестері туралы деректер мен олар қолданған құрал жабдықтарды жинай бастаған. Балдардың баяғы кеткен қолымен жұмыс жасағандардың бір сүгіреті қалса, ем болмаса, соң пайдаланған нәрселері қалса, киімдер болса, киімдер қалса, өмір баяны сондай деген мақсатпенен соны қой жүретін еді менде. Енді сол жігіттердің еңбегінің өсінгі еңбек етіп жүрген адамдардан өзгешелігі қиындығын мына менің нелерім мына жерлер көрсетеді. Жылдың барлық мезгілінде жер қойнауын барлап палаткалы қалашықта өмір сүрген геологтардың тұрмыстық бұйымдары бүгінде жоқтың қасы. Еңбек ардагері оларды арнайы іздеп табылған мұражайына қояды. Ал салмағы ауырлығына орай еңбек құралдары үй жанындағы көлікжайда сақтаулы. Тәуелсіздік жылдары Құрық ауылында алғаш рет ашылғалы тұрған мұражайға мына жатқан техникалық құралдар жәдігер ретінде қойылады. Астына от жағып шай қайнатуға болатын үш аяқты моса, тамақ пісіруге арналған примус, салмағы әжептәуір мына еңбек құралдарына қарап, Маңғыстау мұнайын алғаш барлаған геологтардың дала жағдайындағы өмірінің қиын болғанын түсінуге болады. Аудан әкімдігі еңбек ардагерінің игі бастамасын қолдап әлеуметтік кешеннен 3 бөлме босатып беріпті. Қазір онда жөндеу жұмыстары жүріп жатырым. Ортаңғы залға Тұрсынғали Көшеновпен бірге еңбек еткен 37 геологтың суреті ілініп өмір баяны жазылады. Қалған бөлмелерге жәдігерлер қойылады. Күшті
Тұрсынғали Көшенов жұбайы қаншайым жүзіп қызымен экспедицияда жүрген кезінде танысып, отау құрған. Зейнеткер жасында үй жанынан шипаласу көзін тауып, бұрын мейірбике болған қосағының өтінішімен емдеу сауықтыру кешенін тұрғызады. Ағамыздың сіңірген еңбегінің ішінде осы өзіміз тұрған минералды сумен емдеу кешені. Сырт елдерден де, ауылымыздан Маңғыстаудың төңірегінен де емделушілер келіп емін алып кетіп жатыр. Алты баладан тараған немере жиендердің қызығын қызықтаушы Тұрсынғали Көшеновтың жанұясы биыл аймақтық мерейлі отбасы байқауында топ жарды. Ынтымағы жарасқан ерлі зайыптылар ақтық кезеңде өлке намысын Астанада қорғайды. Талғат Исламұлы, Саламат Бекбаев, Маңғыстау облысы, хабар 24. Әзірге айтарымыз осы, арнамыздан алыстамаңыздар.